Қайырлы күн достар, бүгін сіздерге үгілмелі, өте дәмді ракушки печеньесін жасап көрсететін боламын. Каналыма тіркеліп, қоңырау шалып басып қойыңыздар, келесі видеоларымды жіберіп алмаңыздар. Салқын сармайды ұнға ұната отырып, осылай үкіштен өткізіп аламыз. Крошка жасаймыз. Енді бөлек ыдысымызға қаймақтың үстіне лимон шырыны мен тұщытылған соданы қосып, жақсылап араластырамыз. Un men sarmaydyň üstüne jumurtkanyň sarysyn jaňagy aralaşdyrgan gaýmagymyzdy gosyp, jaksylap hamyr ileýmiz. Paketke salyp, toňazytkyşga 1-2 saatga goýup alamyz. Endi salmasyn daýyndaýmyz. Jumurtkanyň agyna şymşym limon kyşkylyn gosyp, mikser men aralaşdyramyz. Belok köpürşi bastagandan bastap, kantty birtindep gosyp Өз формасын жақсылап ұстағанша осылай миксермен араластырамыз. Жұмыртқаның ағын, яғни белокты құп-құрғақ ыдыста миксерлейтін боламыз. Ешқандай су тамбау керек. Енді тоңазытқыштан шыққан қамырымызды бірнеше бөліктерге бөліп, аздап қана ұн сеуіп жаямыз. Начинкамызды саламыз. Енді салманы салып, осылай жақсы жан-жағын жақсылап бекітеміз. Осылай видеодағыдай жасап шығамыз. Салмасын өте қатты толтырып салуға кеңес бермеймін, өйткені пісу барысында жарылып кетеді. Салманың үстіне мен мейіз қостым, жаңғақ қоссаңыздар да болады. Алдын ала қызып тұрған пеште 170-180 градуста 15-20 минуттай қызарғанша пісіріп аламыз. Бұл печеньені қатты қызартып керек емес, сәл қызарса болғаны. Мінекей печеньеміз дайын, өте дәмді болып шығады, жасап көріңіздер. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше.